2 жылда қолданылмай құр жатқан 9,5 миллион гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Ал 3 миллион 2000 гектарды иелері қайта игереміз деп сендірген. Сондықтан арнайы комиссия мұндай азаматтарға тағы бір мүмкіндік бермек. Ал жер телімдерін заңсыз үлестіргендер анықталып, тиісті жазасын алады. Жалпы түрлі құйтырқы жолмен 836,5 мың гектар жер берілген екен. Бұл деректі тексергендер 566 құжаттан шикілігі анықтаған. Оның 153 жойылып, 413-і шешім күшінде қалды. Десе де заңсыз үлестірілген жер телімдерін анықтау және қайтару жұмыстары жалғаса бермек. Жаңа жыл қарсаңында табиғат қорғау мамандары шыршаларды бақылауға алды. Оларды заңсыз кескендерге 500 мың теңгеге дейін айыппұл салынады. Қарағандыда 20 мобильді топ құрылды. Осы орайда олар орман тоғайларды аралап, жасыл желекке залал келтіргендерді анықтайды. Жол бойында 5 бекет жұмыс істеп тұр. Мобильді топ жергілікті тәртіп сақшылары, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтың инспекция мамандарынан жасақталған. Согласно кодексу Республики Астам. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес шыршаларды заңсыз кесіп алғандар жазаланады. Жас көшетті кескен үшін жеке тұлғаға 100 айлық есептік көрсеткіш, ал бір ағашты кесіп жатса 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Әзірге ондай фактілер тіркелген жоқ. Ал Павлодар облысында 50 мобильді топ құрылды. Олар Ертіс орманы аумағы мен Баянауыл ұлттық паркінің территориясын торуылдайтын болады. Тәулік бойы жұмыс істейтін телефон желісі де іске қосылған. На сегодняшний день бүгінгі таңда арнайы мамандардан жасақталған мобильді топтар жұмыстарын бастап кетті. Бір ағашты кесіп алсаңыз да әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұл арқалайтын боласыз.